Ол рас апаңызға меншікпін ғой, апаң менен қорқытып тершіттің ғой. 3 рет алтын домбыра алсаңшы деп тыныш жатқан нәпсімді өршіттің ғой. Ниязыптан қай жерін кемеді деп жездеңізді жер қылып кемсіттің ғой. Қарағым Мұхтар қайда, мақсат қайда, Мұхтар мұхит алмен жай көлшікпін ғой. Сондықтан ағаң жездең оны арман қылмас, сөздерін жездең едім жалған қылмас. Оның бәрі жазуы жаратқанның, Құдай егер қолдаса самғармын рас. Мұхтар 3 рет алғанда таң қалмап ем, өзім 1 рет алғанда таң қалдым рас. Ақтөбені айтып ем лезде қыздың, тіреліп жаңа айтқан сөзге біздің. Ақтөбе махаббаттың отаны деп аузыңнан шығып атыр ең негізгін. Зауыт үшін әзілдеп жатқаным ғой, суы шипа болғасын емге біздің. Әйтпесе Ақтөбені менде сүйем, талай барған бір едім кезбеңіздің. Көті бардың елімен ойнайтындай, арты екеу емес қой жездеңіздің. Керемет болмасам да дінге берік, кәлимам тұрған менен тілге келіп, жын шайтандар байланып жатыр ғой деп жатырсың өлеңіңді жырмен өріп. Көзімнен бұлбұл ұшты деп қояды, жүргендей соларды бір күнде көріп. Жездеңді келіпсің ғой жамандауға, болмайды онда маған табандауға. Жездеміз кісенделмей жатыр ғой дейді, сонда сен не табасың қамалғанда? Шәкеңдер шынжырланып жатқан менен, мәкеңдер көнбей жатыр, амал бар ма? Біреуі болмасам да тақуаңның, мұсылман деген шүкір атын алдым. Сауатым болмаған соң дін жайында сауаптың көбісінен қапы қалдым. Атпайтұғын жерлерде атып алдым, жатпайтұғын жерлерде жатып алдым. Рахым мен рахманның суымен жуайық деп төрінде сайрап отсың сақынамның. Ол суың маған сірә пайда бермес, ащысын тұщысын да татып алдым. Рахманның су емес, сондықтан да рахымына мұқтажбын, рахманның. Дегендей үмітімді ақын ақтар, ағайын отыр бізді бақылап бар. Бошайды жырласын деп берген екен, есімін естісін деп атыраптар. Ағайын ақаныпты білесіңдер, қанша жерден десең де қатырат дәл. Қызғырқынға қырғидай тиған менен тақырыпқа келгенде тапырақтар. Кітап байып жайында қайдан айтсын, кітапты аз оқитын ақымақтар. Шығысым тектіліктің мектебісің, көк тудың астындағы көк бөрісің. Өз басым бош екеңе ризамын, соғыстан аман есен жеткен үшін. Қатонның ауданында хатшы болып, халық үшін маңдай терін төккен үшін. Жаңа үлгі елінде хатшы болып, жаңалықтың үлгісін сепкен үшін. Ғылымның кандидаты, ғылым экономика ғылымының кандидаты, өмірін өткізбептау текке кісің. 9 таңбалы найманның шежіресін толтырып хатқа салып кеткен үшін. Әйтеуір өзім үшін бошай ата, қазақтың қасиетті тектерісің. Бір аяқсыз келсе де қан майданнан, аяқсыз қалдырмаған еткен ісін. Түтінмен уланса да лас айналаң,
соның бәрін қолымен жасайды адам. Бошекеңнің еткен еңбек істеріне өз басым қарағанда рас ойланам. Ақбегілік болыпты қасиеті, апырау естігенде босайды адам. Жылқын алғаш үйреткен ботайлардай, жылқынап алғаш баптаған бошай бабаң. Шығысым қасиетті тұран дала, ешкім оған қарамас күмәндана. Шығысымның төрінде көсілейін, шапқандай құлан қара, бұлан қара. Ат спорты кенжелеп жатыр екен, үкімет кінәлі ме бұғандана. Жергілікті биліктер ниет бұрса, желкелеп кіргізбей ме план ғана. Атқа мінген ағалар ат салысса, атқа мінер қаншама шығар бала. Осыны баяғыда бастап кеткен кім беріп жатыр бұған сірә, бұған баға. Алтайдың ағиығы деп аталған, атыңнан айналайын қыран баба. Тигізген ұрпағына шапағатын, қария аз ғой қазір баталатын. Кітапбай атамның атқақ деген кітаптан оқып едім махаббатын. Үш жүйрігі болыпты атамыздың, 300-ме шығарған атағатын. Құлан бұлан қара мен желмаяның жанына жүйрік болмапты тақалатын. Биліктегі сұраймын көкелерден, қадірлеп атамыздың атағатын. Болашақта ипподром салып берсін, бошайдың атыменен аталатын.